Қарағандыда болашақтың эргономикасы деп аталатын халықаралық байқау жарияланды. Энергия көзін үнемдеуге бағытталған тың жобалар қазан айына дейін қабылданбақ. Үздік шыққандары өндіріске енгізіледі. Төрт рет республика бойынша өткізілген сайыс биыл халықаралық деңгейге шықты. Байқау бірнеше аталым бойынша өтеді. Басты шарт – жобалардың барлығы баламалы энергия көзін дамытуға бағытталуы тиіс. Биылғы байқауға Экспо 2017 деп аталатын жаңа аталым қосылып отыр. Оның жеңімпаздары көрмеге қатысуға мүмкіндік алмақ. Мы ждем от профессионалов, от заинтересованных лиц. Ел болашағына бейжай қарамайтын талантты жастардан тың идеялар күтеміз. Ең бастысы жоба баламалы энергия көзін дамытуға, қуат көзін үнемдеуге бағытталуы тиіс. Жыл өткен сайын байқауға қатысушылар саны артып келеді. Былтыр көптеген қызықты жобалар болды. Ол бойынша дипломдық жұмыстар, магистрлық еңбектер жазылды.